Балабақшаға жолдама алу жоғарғы оқу орнына түсумен тең. Тараздық 400-ге жуық ата-ана бір жапырақ қағаз алу үшін жанталасып мекеме алдында сабылуға мәжбүр. Көпшілік тіпті таңғы 4-5-тен кезекке тұрған. Ел 5G енген тұста кезек тосып табанынан таусылғанына күйінеді. Өткені бәріне себеп электронды портал екен. Нұрлан Асқар наразы нөпірмен тілдесіп, мәселенің анық қанығын айтады. Бұл жалғыз құжат алуға жанталасқан тараздық жұрт. Атаналар бөбекжайға қажет жолдаманы ала алмай әлек. Таңнан бері қалалық білім бөлімінің кіреберісінде кептеліс. Күні бойы осында тұрмыз. Таңнан бері кезек ұстай алмай тұрмыз. Мен 2 жыл бойы кезекке қол жеткіз алмай келем. Былтыр жыл бойы жүгірдім. Орын жоқ. Неге бәрін электронды қылмайды? Бұқара электронды кезек деген аты ғана дейді. Өйткені онлайн арқылы тіркеу жеңіл болғанмен жолдаманы алу қағаз жүзінде екен. Сондықтан есік қағып сағаттап кезек күтуге мәжбүр. Ал үйтіп-бүйтіп жолдаманы әрең аларында артынан орын жоқ деп күйдіреді екен. Мен 208-ші боп очеркте тұрмын. Іште бағанымда бері навороженныйлармен тұр, кіре алмайды. Тіркелу не проблема, ол сонда барып тіркелеміз. Бірақ сол садикке бару үшін направление алу целая проблема. Мен ойладым, садикке спокойно аламыз. Жоқ, орын жоқ. Жұрт үшін бұл жыл сайынғы құбылыс. Мемлекеттік балабақша болмаса жекеге барып қалтаға ақпақ. Қазір қалада мемлекеттік типтегі 45 балабақша бар. Тұрғындар мекемеде орын бар жоғын айтуда ашықтық жоғын айтады. Ал қалалық білім бөлімі орын тапшылығы барын жасырмады. Бұған әуелгі себеп ел санының еселенуі. 6-ға толған балалар 1 тамызға дейін отыруға құқығы бар. Бала кетпей жатыр ғой, орын босамай жатыр. Сондықтан олар аз орын беріп жатыр. Тәуліктеп созылған кезекке себеп электронды порталдың жұмысын тоқтатуы. EduGarden базасы арқылы жұрт бұрын өзі тіркеп, жолдама қағазын алуына тікелей мүмкіндігі болған. Қазір әкімдік амалдың жоғынан ескі базаға қайта өтіпті. Бізде қазір e-акимият базасы ғана бар. E-акимияттан біз балалардың кезекте тұрғандығын растай аламыз. Ал бос орындар туралы бізге осы Тараз қалалық білім бөліміне қарасты барлық мемлекеттік балабақшалар бос орындар туралы бізге ақпаратты күнделікті беріп отырады. Бірегей базаның тоқтауы білім бөліміне де қолбайлау болып тұр. Мәселе облыс деңгейінде шешілмесе, көпшілік кезегі жыл сайынғы науқанға айналмақ. Нұрлан Асқар, Жанболат Андабаев, атамекен, бизнес, Тараздан.